Ал Британия Еуроодақтың орта қазнасына 2 миллиард евро көлемінде салымын төлеуден бас тартып отыр. Брюссель болса, бұл қарыз 1-ші желтоқсанға дейін өтелсін деген шарт қойды. Атап айту керек, Альбион жыл сайын орта қазнаға 17 миллиард евро төлеп тұрады. Бұл соманың тек жартысы ғана елге инвестициялық табыс ретінде қайтарылады. Еурокомиссия болса, Британияның табысы көбейгендіктен салымды жоғарылайды деп түсіндіріп отыр. Тақырыпты тілшіміз жалғастырсын. Лондон мен Брюссель арасындағы шиеленіс шырқау шегіне жеткенге ұқсайды. Еуроодақтың соңғы отырысында сөз алған Британия үкімет басшысы Кэмерон өз ызасын жасыра алмады. Ол брюссельдік бюрократтарды ар-ұяттан жұрдай деп жайып салды. Бұған дейін ешқашан күтпеген жерден осылайша 2 миллиард евроны жүктей салу жағдайы болмаған еді. Бұл барып тұрған бассыздық. Мұндай салым жасау біз үшін мүмкін емес. Мен бұл шотты 1-ші желтоқсанға дейін төлемеймін. 2 миллиард евроны қазынадан суырып беру менің ойымда да жоқ. Брюссель болса өз мүмкіндіктерін жақсы біледі. Қанша бет қаратпай тұрғанмен, Кэмерон бұл шотты жаппай жайбырақат жүре алмайды. Өйткені Еурокомиссия басшысы Барозоның өзі Британия Еуроодақ құрамына кіргеннен кейін оның барлық шарттарын қабылдағанын және орындауға міндетті екенін мәлімдеді. Табысын көбейген сайын ортақ қазынаға салатын салымың да көбейеді, деді Еурокомиссия басшысы. Бұл сөзді басқа мемлекет басшылары да құптап отыр. Мен бұл соманың дұрыс екеніне күмәнданбаймын, деген мен нақтылау артық етпейді. Ал Дэвид Кэмерон болса, бұл шотты төлемеймін деп тұрған жоқ, тек төлеу мерзімінің тым ерте екеніне алаңдаулы. Бұл мәселе өз шешімін жақын арада табады деп сенемін. Бұл жөнде қоғам пікірі де сан түрлі. Жүргізілген сауалнама қорытындысы бойынша британдықтардың тең жартысы Еуроодақ құрамынан шығуды құп санайды. Маншук Мақсұтқызы, Бела Құдайбергенова, Лондон, Ұлыбритания.